қазақстан мұслымандары діни басқармасы хикмет телерадио студиясы Отпасым. отбасым аудиокітабы технологияны сауатты қолданамын авторы Мехмет динч ардақты пайғамбарымыз саллаллаху өлейк уассалам былай дейді қиямет күнінде еш бір құл өмірінде не үшін жұмыс жасағаны білімімен не істегені мал дүниесін қайдан тапқаны және қайда жұмсағаны және денесін қай жолда сарп еткені туралы есепке тартылмайынша тұрған жерінен жылжи алмайды екі нығмет бар көп адам солардың қадірін білмей алданып жүр денсаулық және бос уақыт бағып қағуға жауапты болған адамына немқұрайлы селқос қараса адамға сол да күнә ретінде жеткілікті бүгін біз жаңаша бір дүниеде өмір сүріп отырмыз анығырақ айтқанда әр сәт сайын өзгеріп жаңарып тұрған әлемде тіршілік етудеміз бір күн өтер өтпес жаңа бір ізденіс жаңа зерттеу жаңа бір нәтиже шығып жатыр осынау жаңа дүниенің көш басында әрине технологиялар мен мұндалап тұр өміріміздің әр сәтін әр саласын қамтып алған технологиялар жеке тіршілігімізге де қоғамдық істерімізге де әсерін тигізбей қоймасы анық бұл әсер кейде оң кейде теріс бірде ұнамды тағы бірде ұнамсыз болатыны да даусыз бұл техниканы қаншалықты сауатты және тиімді қолдануымызға толықтай байланысты технологияның маңызын мүлдем жоққа шығарып жібермей немесе әсіре кетпей оны дұрыс қолдана білуіміз қажет оның зияндары мен зардаптарынан құтылу үшін оны сауатты және дұрыс қолдануды ең алдымен өзіміз үйреніп содан соң міндетті түрде оны отбасы мүшелерімізге де үйретуіміз қажет өйткені технологияға тәуелді болып қалудың ашы салдарына ұшырамау тек қана осы жолмен мүмкін болмақ тәуелділік дегенде отбасымыздың технологиямен байланысын зерттей бастағанымызда әуелі тәуелділік деген не екенін білуіміз керек ал тәуелділіктің анықтамасын жасамай тұрып бүгінгі қоғамда оған қатысты орын алып жүрген екі негізгі мәселеге тоқталып өтеміз бірінші мәселе тәуелділік дегенде көбінесе темекі ішімдік есірткі тағы басқалар әсіресе әсерлі заттар есімізге түсет. ал негізінде тәуелділік химиялық және қолданбалы болып екі топқа бөлінеді химиялық тәуелділікке жоғарыда аталған нәрселер жатады ал қолданбалы тәуелділікке құмар сауда саттық технологияға қатысты тәуелділік түрлері жатады химиялық тәуелділіктен қатты қорқып оны сезген заматта тезірек емдеу жолына кірісіп жүргенімізбен қолданбалы тәуелділікті жаман әдетке жатқыза салып уақыт өте өзақ түзеліп кетеді деп немкетті қарай саламыз айталық бір жас жеткіншектің ішімдікке әуестігі ата анасын қатты уайымға салғанымен ғаламторға тәуелділігі жас ерекшелігіне байланысты әдет ретінде есептеліп көз жұма қаралуы ықтимал алайда рухани бір бүлдіру сипаты және адам өмірінің бірнеше саласын күйрету сипаты жағынан химиялық және қолданбалы тәуелділіктің арасында ешбір айырмашылық жоқ сондықтан қолданбалы тәуелділіктен де ең кемінде химиялық тәуелділіктен қорққанымыз секілді шошынып одан аулақ тұруымыз қажет екінші мәселе тәуелділік ұғымын күнделікті тіршілікте қате мағынада қолдануы бір кісінің қандай да бір затқа немесе іс әрекетке әсіре әуес болуы көбінесе тәуелділік ретінде анықталып жүргенін жиі естиміз ал негізінде тәуелділік медициналық терминге жатады тәуелділік туралы сөз қозғалса ол жерде емделуге тиіс бір ауру дерттің бар екені даусыз тәуелділіктің кесел екеніне тиісті көңіл бөлмей жай бір сөз ретінде қолдана салу оны қоғам өмірінің күнделікті тіршілігіне араластырудың бір жолы бұл да қалың жұрттың түсінігіндегі тәуелділік ұғымын тиісінше назарға алмаудың бір себебі тәуелділік деген не тәуелділік бір кісінің адамның өзі қолданған есірткі немесе өзге де психоактивті заттар мен әрекеттерінің себебімен өзін өзі жоғалтып есінен айырылуы және сол ісін тіршілігінің өзегіне айналдырып онсыз өмір сүре алмайтындай жағдайға жетуі тәуелділікте болған осы әрекет адам өмірінің көп бөлігін алып қойып міндетті түрде жасауға тиіс істері жалғастыруға мәжбүр болған қатынастарынан тыс барлық уақытын күш қуатын ақшасын немесе ынта шынталы көңілін белгілі бір затқа құбылысқа немесе жүріс тұрысқа арнап жіберуін туғызады тәуелділікті қалай айқындаған мақұл тәуелділік бір күнде пайда бола салатын түйткіл емес ол уақытпен бірге қалыптасып дамиды сондықтан тәуелділікке апаратын уақытты жіті қадағалау оның алдын алу немесе асқынбай тұрып ауруды емдеу үшін өте өте маңызды қай жаста болмасын бір адамның тәуелділік секілді бір кеселге ұрынғанын немесе соның жолында жүргенін айқындау үшін төмендегі белгілерді көзден бір өткізуі керек қолданылатын зиянды зат көлемінің немесе бір іске кететін уақыттың бара бара артуы есірткі көлемі немесе жаман әдетті жасау жиілігі бір себептермен азайтылса немесе мүлдем тоқтатылса көңілсіздік ұйқысыздық тәбетсіздік ашу сияқты белгілердің байқалуы адамның рухани денелік әлеуметтік немесе басқа да мәселелер тудырып жатқанына яғни өз өміріне зияны тиіп жатқанын біліп тұрып есірткі қолдануды немесе белгілі бір жаман әрекеттерді жалғастыра беруі есірткі зат немесе зиянды әрекетке қатысты өзін өзі бақылай алмауы және бұрынғыдан да көп есірткі немесе жаман әдеттер жасауы уақытының көп бөлігін істерін немесе ақыл санасын тәуелді ететін заттар немесе қимылдармен өткізуі белгілі бір зат немесе істердің жұмыс оқу немесе отбасы өмірін бүлдіретін тіпті өзінің жеке тазалығын да ұмыттырып жіберетіндей деңгейде өзіндік жеке немесе қоғамдық міндеттерді атқаруға кедергі жасауы технология балаңыздың дамуына қатысты үш түрлі салаға қалай әсер етеді біріншіден қоғамға пайдалы бір мүше болуға дайындығы екіншіден жеке адам ретінде өзінің келешек өміріне әзірленуі үшіншіден уақытын дұрыс пайдалануға көмек беруде әлде оған бөгет жасауда ма технология осы үш салаға пайдасы тиетіндей дәрежеде қолданылуға тиіс технологияға тәуелділік және отбасымыз технология туралы жақсылы жаманды ойлана бастағанымызда оның мүмкіндіктерін пайдалану немесе ата ана ретінде перзенттеріміздің пайдалануына рұқсат беру жағынан екі ойлы болып қалуымыз заңды ғаламтор теледидар ұялы телефон компьютер секілді тіршілігімізді әр қатпарына терең бойлап кеткен техникалардан аулақ кете аламыз ба осындай тұзақтан құтқару үшін отбасымызды техника таулыға араластырмауымыз керек пе әлде оның мүмкіндіктерін жақсы пайдаланып қалу үшін технологияларға есігімізді айқара ашып тастауға тиіспіз бе мәселеге бір жақты ғана қарап оның оң немесе теріс жағын ғана көрудің орнына екі жақтан да көз салып тақырыпты терең игеру ақылды да ісі болмақ бір баланың саусағын соратын түйткілін шешу үшін оның саусағын кесіп алып тастау ешқашан ойға келмейтіні секілді технологияны да өмірімізден түбегейлі аластатып жіберу де шешім ретінде қарастырыла алмайды екінші жағынан технологиялардың біздің өмірімізді шексіз түрде бүлдіріп жіберуіне жол беру де пайдадан көрі зиянға ұшырау дегенді білдіреді ендеше технологияны қалай қолдану немесе өзгеге пайдаландыру қалай қолданбау немесе өзгеге қолдандырмау тұрғысынан бас қатырып ойлануымыз және белгілі бір балама ойлап табуымыз керек технология дегенде ең алдымен назарға алынатын адамдар жас балалар екені түсінікті техникалық құралдардың барынша кеңнен тараған және оп оңай қолданылатын дүниеде туылғандар үшін балалардың бұл құралдарды ересектерден де артық және шебер қолданатыны анық алайда жастарына байланысты технологиямен, одан шығатын дүниелердің дұрысын бұрысынан ажыратып алу жағынан жүріп өтулері тиіс ұзақ жол бар сол себепті отбасылар технологияға тәуелділік жайында сауатты болуы және сол білімімен перзенттерін де дұрыс жолға бағыттауға мәжбүр технология тәуелділігіне қарай адам баласы теледидар видео ұялы телефон және әсіресе ғаламторды қолдану барысында тәуелділік деңгейіне бірден келе қалмайды бірте бірте жылжып барады сол жыл жылжуы барысындағы басқан қадамдары тәуелділік сипатының дамып жатқанын көрсететін маңызды нышандар болады сондықтан бұл нышандарды жіті бақылап қадағалау тәуелділік келмей тұрып алдын алу жағынан өте маңызды ғаламтор жағынан осы әңгімені жалғастырсақ бұл қадамдарды былайша тізіп шығуға болады бірінші қадам қолданып көру адам кез келген бір жолмен ғаламтордан бір сайт бір ойын немесе бағдарлама кезіктіреді де оған қызығады қызығушылығын басу үшін сол сайтқа кіреді ол ойынды ойнайды немесе сол бағдарламаны қолданады бірінші қадам мәселе тудырмайды қолданып көреді қызығушылық басылады сонымен бітті екінші қадам әлеуметтік қолдану бір кісінің айналасында белгілі бір ойын ойнайтын белгілі бір сайтқа кіретін немесе белгілі бір бағдарламаны тұрақты және жүйелі қолданатын достар тобы болса ол да сол топқа қосылу үшін сол сайтқа кіреді сол ойынды ойнайды бағдарламаны қолданады олай жасамаса өз ішінде жүрген топтан шығып қалатындай көрінеді әсіресе жастар достарымен бірге бір ортада болу үшін өздері қаламаса да әлеуметтік желілерді қолдануды жалғастыра береді тәуелділікті тудыратын себеп технологияны міне осылай пайдаланудан басталады үшінші қадам операциялық қолдану бұл бір мақсатқа бағытталған қолдану түрі бұл мақсаттардың біріншісі рахаттану қызықты уақыт өткізу бос уақыттарында жасайтын мәнді бір шаруасы болмаған белсенді әлеуметтік ортаға қатысы жоқ немесе жұртпен дұрыс қарым қатынас құруға қиналатын адамдар ішкі қиналыстарынан оңай құтылу үшін негізінен ең арзан және ең оңай қол жететін құрал ретінде ғаламторды таңдайды қолдары босай қалса және жұмыс жоқтықтан зерігіп жалықса балама іздемей ақ ғаламторға кіре салады тағы бір мақсатқа байланысты қолдану түйткілдерден қашу өмірінде жұмысынан мектебінен немесе өзінен шығып жатқан проблемаларды шеше алмауы немесе шешуді қаламаған үшін мәселелерін аз уақыт болса да ұмытуды қалаған адамдар ғаламторға кіреді ғаламтор ішінде отырған кезде мәселелерінен айығып ешбір түйткілсіз жаңа бір дүниеде жүргендей болады ал негізінде интернетке сүйенгенде проблемалар аз уақытқа шешілгендей көрінгенімен керісінше күшейіп жалғасын табады аз уақыт күйігін басатындай болғанымен мәселесі одан үлкейіп түрлене береді естен шығармайық тәуелділікке апаратын қадамдар тек қана ғаламтор емес теледидар ұялы телефон ойын автоматтары секілді әр түрлі электрондық құралдарды қолдануда да көрініс береді ата ана ретінде бізге міндеттелетін нәрсе сәби кезден бастау алатын балалық және жеткіншек шақтарына дейін ұзайтын бір сызықта балаларымыздың технологиямен қандай байланыс құрып жүргенін жіті бақылау және қатерлі кезеңдерінде дұрыс шешім жасауға оларды бағыттап отыру 4. төртінші қадам тәуелді қолдану бұл қадамға жеткенде адамның интернет қолдануға ешқандай себеп іздеудің қажеті қалмайды қызықсын қызықпасын қоршаған ортасы мәжбүрлесін мәжбүрлемесін өмірінде проблемалар болсын болмасын бәрібір ғаламторды қолдана береді қызығатын ештеңе болмаса іздеп табады әлеуметтік ортасында қолданушылар жоқ болса ондай ортаны өзі жасап алады өміріндегі бар уақытын ғаламтормен толтыру үшін жаны қиналмайды қолдану проблемалардың салдары емес себебі болады физикалық және психологиялық әсерлер технологиялық құралдар балалар мен жастарды тәрбиелеуге үлес қосып білім алу жолында шексіз бір орта жасап бергенімен кейде дамуға пайда бермейтін мәліметтер мен қолданыстарға ұшырауына да себеп болып жатады балалар мен жастар бұл құралдар арқылы теріс тәрбие беретін жыныстық мәліметтер алуы мүмкін зорлық зомбылықтарды көреді ішімдік темекі және құмар әдеттерін қоздыруы мүмкін зиянды азықтарға әуестенуі де ықтимал бәрінен қиыны уақыт секілді алтыннан қымбат қазынаны қалай пайдалану керектігі дұрыс түсіндірілмесе технологияның саясында сағаттарын күндерін айларын босқа ысырап еткен болады технология қолданудың балалардың денесі мен рухына әсерлері ата анасын қатар қиындықтарға душар ететіндей қиын болуы мүмкін әсіресе компьютер алдында ұзақ уақыт отыру жаңа өсіп келе жатқан жас денеге дұрыс отыру позицияларын сақтанбау себебімен келетін физикалық дерттерге көздің нашарлауына сөйлеу қабілетінің әлсіреуіне кейбір балаларда қояншы құстамаларына, кітап оқып академиялық жетістіктерге жету мүмкіндігінің азаюына мидың дамуын әлсірететін проблемаларға себеп бола алады сондай ақ ғаламтор және соған ұқсас әдеттер баланың қоғамдық өмірдегі жетістіктеріне және өзіне деген сеніміне теріс ықпал етуі кездеседі қажыр қайрат пен жігердің ынтаның азаюы ойды бір жерге шоғырландыру яғни концентрация қабілетінің бұзылуы шыдамсыздық тез жалығу ой қалған ісі орындалмаса болмайтындай проблемалар технологияның баласы болудың салдарына жатады ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам былай дейді ақылды адам өзін есепке тартатын және өлімнен кейінгі өмір үшін жұмыс істейді ал әлсіз кісі өз қалауларының соңында жүріп содан соң алладан кешірім тілейді ғаламтор жамандықты жәй бір іске айналдырады балалар ғаламторды негізінен онлайн ойын ойнау үшін қолдануы және ол ойындардың зорлық зомбылыққа қатысты болуы өз алдына проблема алаңы теледидар экранында және ғаламтор сайттарында зорлық зомбылықтардың шексіз көп қолданылуы және көңіл көтерудің жолы деп танылуы жамандық пен қатыгездіктің бала өміріне білдірмей еніп кетуіне себеп бола алады ауыр жарақат алғандар кісі өлтірушілер мәйіттер баланың ішкі дүниесінде күнделікті тіршіліктің бір бөлігіне айналады және аққан қан қорқыныш көріністер бала бойында үрей туғызбайтындай жағдайға айналады ар ождан мейірім рақымдылық сияқты адамшылық сезімдерді сылып тастаған бала қатыгездік көріністерін түк болмағандай қарап отыра береді екінші жағынан бұл ойындар мен көріністер арқылы бала санасында дұшпанша бір әлем қалыптасады да мәселелерді бейбіт жолмен шешу адамға құрмет деген сияқты құндылықтар екінші деңгейге түсіп қала береді ал алдыңғы орынға дөрекілік қара дүрсім мінез үнемі өзін ғана дұрысқа шығару түсінігі шығады міне осыларға душар болған балалардың күнделікті өмірінде жолыққан кішкентай ғана қайшылықтарын зорлықпен шешу әдеті қашып құтылмайтын жағдайға айналады бала технологияны қолдану әдетін отбасында қалыптастырады балалардың технологияға қатынасында маңызды жәйттердің бірі оны қолдануды отбасында үйренетіндігі әлбетте бұл балалар компьютер қолдануды ата анасынан үйренеді деген сөз емес айтпағымыз балалар технологияға қаншалықты көп уақыт жұмсауды оны қанша жаста және не үшін қолданылатынын қолданып жүрген жерлерін жасырып жасырмайтынын ата анасынан немесе солардың қатысымен үйренеді анасы күні бойы теледидар қарайтын әкесі түні бойы ғаламтордан шықпайтын бір баланың дені сау әдетке үйренуі қиын солай емес пе ұялы телефон балалар үшін жасалған ойыншық болмағандықтан теледидарға қандай қашықтықта отыруға дейін әр түрлі ұсақ түйектер туралы тәлім беру ата анадан күтілмей ме сүйікті пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалям ешбір әке баласына жақсы тәрбиеден артық мұра қалдырмаған дейді мұнда балалардың жақсы әдеттерге үйреніп жамандықтардан аулақ жүру үшін берілетін тәрбие де мақсат етілген балаларымыз технологияға дос болып жүріп табиғаттан сырт айналып кеткен бе ата анаға кеңестер технологияның әсіресе күн өткен сайын жайылып жатқан ғаламтор қолданудың пайдасын көріп жатқанда перзенттеріміздің бүгіні мен ертеңін қатерге итермелейтін проблемалардың шықпауы үшін барынша ояу болуымыз керек қате ұстанымдар нәтижесінде баламыздың бойында технологияға тәуелділік тумауы үшін ата ана ретінде мына мәселелерге қатты көңіл бөлуіміз керек ғаламтордың тілін үйреніңіз балаңызды жамандықтан сақтап жақсылыққа бағыттау үшін алдымен сіздің ғаламтор тілін және онда не бар екенін білуіңіз керек отбасының технологиямен дұрыс байланыс құрғызуды мақсат еткен жеке мекемелердің жұмыстарына конференция мен семинар сияқты тәрбиелік шараларына қатысыңыз онда жүзеге асқан қағидаларды ұстаныңыз ғаламтордағы веб сайттар мен интернет кафелер туралы мәлімет жинап заңнан тыс қолданыстарды тиісті жерлерге білдіріңіз мектеппен және балаңыздың мұғалімдерімен байланыста болыңыз ғаламторды қосар алдында оның қорғану механизмдерін де дайындап алыңыз компьютер және ғаламторды ала зиянды сайттардан қорғайтын арнайы бағдарламаларды да бірден жүктеп алыңыз Балыңыз интернетті дұрыс қолдануы үшін қажетті техникалық қолдаулар мен бағдарламалар туралы кеңес алыңыз сенімді ғаламтор қолдануды үйретіңіз Балыңыздың әр қылығын бақылап отыру әрине мүмкін емес сондықтан оған өзін өзі бақылауды яғни ғаламторды дұрыс қолданудың жолдарын үйретіңіз ғаламторда әркім еркін кіре беретін сайттарға өзінің жеке мәліметтерін жазбауды суреттерді қоймау жағынан ескертулер жасаңыз үйден тыс жерде ғаламтор қолданатын болса ешбір компьютерге өзінің емайл поштасын сақтамауды және ешкімге оны айтпауды өзіне салып қойыңыз интернетте сөйлесіп отырған бірақ өмірде танымайтын ешбір адамға өзінің жеке мәліметтерін бермеу және онымен жолықпау керектігін айтыңыз интернет кафелер туралы мәлімет беріңіз заңдық жағынан да адамгершілік моральдық нормалар жағынан да дұрыс саналатын кафелерге ғана баруын қадағалаңыз ғаламтор қолданудың ережелері бар екенін түсіндіріңіз күнделікті өмірдегі қателіктердің әдеп пен адамгершілікке қайшы әрекеттердің технологияны қолдануда да өтімді ережелерге жататынын балаңызға үйретіп қойыңыз күнделікті тіршілікте бір адамның бетіне айтуға болмайтын сөздерді ғаламтор арқылы да жазбауды телефон мен де жібермеуді тапсырыңыз өзі өмір сүретін қалада баруға көруге ялатын, ішінде болуды қаламайтын әр алуан орындарға виртуалды әлемде де шариғатқа қайшы екенін жеткізіңіз ғаламторда жазылған немесе теледидарда көрсетілген барлық нәрселер ақиқат немесе жақсылық емес екенін нақты мысалдармен көрсетіңіз ғаламторды қолданудың да өзіндік ережелері мен шарттары болатынын балаңызға түсіндірген соң оны дұрыс қолдануға байланысты келісім жасасуыңызға болады келісім шарттарын жасап жатқанда отбасы жиналысын жасап оған әркімнің үлес қосуын қамтамасыз етуіңіз келісім мазмұнын байыта түседі және бәрінің сол келісімге бағынуына жол ашады келісімнің отбасындағы барлық балаларға бірдей өтімді болуы шарт алайда әр баланың жасына қарай бір баптың болуын қадағалаңыз келісім орындалмаған жағдайда қолданылатын шаралар да анық белгіленуге тиіс дайын болған келісімге бәріне қол қойдырып болған соң оны компьютердің қасына іліп қойып жиі жиі еске алынып тұруына жағдай тудырсаңыз болады балаңыздың қайда жүргенін біліңіз балаңыздың далада қайда жүргенін білетініңіз секілді компьютерде де не жасап не қойып жүргенінен ғаламторда қай сайттарға кіретінін қандай ойындар ойнайтынын теледидарда не көретінін де білуіңіз міндет алдымен ғаламтор қолдану жағынан оны бақылап отыратыныңызды мұқият болу керектігі туралы балаңызбен әңгіме жүргізіңіз мұны ата ретінде сіздің міндетіңіз екенін айтып қойсаңыз да болады кейін араңызда түсініспеушілік тууына себеп болмайтындай перзентіңізді ренжітіп алмайтындай етіп оның ғаламтордағы тіршілігін бақылауға алыңыз достарының әсеріне мән беріңіз үйдегі жасап жүрген шараларыңыз белгілі бір жерге дейін әсер еткенімен балаңыздың қоршаған ортасын достарын назарға алмай бұл салада жетістікке жетуіңіз мүмкін емес әсіресе мектеп жасындағы ұл қыздарыңыз достарының алдында ұятқа қалмау үшін өзі қызықпаса да тіпті сіздің сөзіңізге қарсы келіп қалса да ғаламтор теледидар кино күн тәртібіне қосып алуы мүмкін спортқа уақыт бөлген әлеуметтік жұмыстарға араласатын бірдей ойлайтын балалардан құралған достар ортасы перзентіңіздің технологияны дұрыс қолдануына елеулі -өл үлес қосады уақытқа шектеу қойыңыз Ғалымтур қолдануға немесе теледидар көруге шектеу қойыңыз және тапсырма орындау оқушылардың ғылыми жобасына қатысу сияқты белгілі бір себептер болмаса бөлінген уақытта асып кетуге рұқсат бермеңіз отбасы құрылымына үйдің тәртібіне балама мүмкіндіктерге қарай технологиялық құралдарды қолдану уақыты өзгеруі мүмкін алайда негізгі принцип ретінде екі жастан төмен балалардың ғаламтор компьютер теледидарға үйір болуы дұрыс емес мектеп жасына дейінгі балалар ғаламтор қолдану үшін күніне 30 минут берілуі және ол уақыт сіздің қасыңызда өткені дұрыс бастауыш сыныптарда үй тапсырмасына қатысты уақытты қоспағанда 45 минут болса жеткілікті орта буын сыныптарында оқитын балалар үшін күніне ең көбі екі сағат бөлінгені дұрыс енді ол кәрілік келмей тұрып жастықтың қадірін білдеген деген хадисті іске асыратындай жасқа жетті ардақты пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам уақытын қайда жұмсағаны туралы есепке тартылатыны туралы кеңесіне құлақ түретіндей жасқа келді ғаламторға күтуші ретінде қарамаңыз кейбір ата аналар өздеріне бос уақыт табу үшін баланы тыныштандырудың бір жолы ретінде ғаламторды немесе теледидарды қолданатынын білеміз бұл әдіс сол сәтте пайдалы болып көрінгенімен экранға ұзақ уақыт телмірген балаңызға келтіретін зияны көп екенін ескеріп электрондық құралдарды күтуші ретінде қолданудан бас тартыңыз ғаламтор үйіңіздегі барлық адамға ортақ бір жерде тұрсын компьютер немесе ғаламтордың балаңыздың оңаша бөлмесінде тұруы оның ісін бақылауыңызды қиындыққа соқтыруы мүмкін сондықтан ғаламторға қосылған компьютерді барлық отбасы мүшелері отыратын ортақ бір бөлмеге орнатыңыз экранның кіреберіс жаққа қарауын да қадағалаңыз ғаламторды кей кездерде балаңызбен бірге отырып қолдану әрі оның білім көкжиегін байқауыңызға әрі өзіңіздің біліміңіз бен тәжірибеңізді онымен бөлісуіңізге мүмкіндік береді осылайша балаңызбен өткізетін уақытыңыз кеңейеді байланыс жолдарыңыз тереңдейді ғаламторға жағдай жасамаңыз отбасыңызбен бірге өткізетін ортақ уақыттың болуына көңіл аударыңыз өзгелер дастархан басында отырғанда балаңыз компьютер қасында отырса асты оның алдына апарып берудің орнына оның да жұртпен бірге дастархан басында отыруын қадағалаңыз балаларыңыздың сөзін тыңдауға уақыт бөліңіз үйде сөзіне мән берілмейтін сөзі тыңдалмайтын өзімен ешкім кеңеспейтін бала өзінің ішкі жан дүниесін өміріне қатысты ұсақ түйек мәселелердің бәрін қолдан жасалған әлеммен бөлісуге тырысады ал негізінде ата ана ретінде жас күнінен бастап балаңызбен мықты байланыс құруыңыз оған демеу сүйеу бола отырып өмірді бөлісуіңіз онымен бірге сапалы уақыт өткізуіңіз балапаныңызды өзінің көрсетуі үшін ғаламторға мұқтаж болуынан сақтайды себептерге мән беріңіз келешекте тәуелділікке себеп болатын психологиялық проблемалардың парқына барып оны емдеуге әрекет ету тәуелділіктің алдын алуға мол әсер ететін факторға жатады осы жөніндегі зерттеулерге тиісті көңіл бөлінбеу белсенді байланысы жоқ балалар ақыр соңында тәуелділік кеселіне ұшырайтынын көрсетіп отыр тыйым салмаңыз жұмыс етіп қойыңыз балаңызға телефон ұялы телефон немесе ғаламторға қатысты қанша жерден тыйым салсаңыз да одан басқа атқаратын ісі жоқ бала бәрібір онымен айналысады мұндай жағдайда ол сізді алдауға кіріседі немесе сізге байланысты ұнамсыз сезімдер пайда қыла бастайды негізінде ғаламторға ең көп кіретін уақыттарын анықтап сол уақыттарда үй сыртында өзі жақсы көретін бір істер жасауына жағдай жасап беруіңізге болады балама тауып беріңіз Атанар ана ретінде баланы технологияға тәуелділік қатерінен құтқару үшін ол жақсы көріп орындайтын пайдалы баламалар тауып беруіңіз қажет бұл мәдениет өнер спорт үйірмелеріне қатыстыру болуы мүмкін үйде отбасылық жағдайда жақсы бір уақыт өткізуде болуы мүмкін бұл жағдайда назар аударылатын нәрсе атқарылған шаралардан бала да ләззат алуы тиіс анау болмайды мынау болмайды деген тыйымдарды жасамас бұрын сол іске пара пар келетін бір балама тауып беру ұзақ уақытқа созылатын бір қуаныш әкелетінін ұмытпаңыз ал енді сіздің қандай баламаларыңыз бар перзенттерімізге ғаламторға қатысты баламалар ұсынып жатқанда өзіміз үшін қызықты пайдалы істерді тыңдау маңызды өйткені балалар үшін істің әсері сөзден көрі әлде әлдеқайда артық сөздеріңіздің өтімді және ұзақ мерзімді болуы үшін технологияға балама табу жолында өзіңіз үлгі болуыңыз қажет өйткені баланы жаман әдеттен қорғаудың ең тиімді жолы оған жақсы өмірлік үлгі болу басқа түспей тұрып бастаңыз бұл кітапшада айтылған барлық алдын алу шаралары технология тәуелділігіне ұшырамау үшін қажетті дайындықтар отбасы мүшелерінің бірінде технология тәуелділігі басталып қалыптасып қойған болса міндетті түрде осы сала мамандарымен ақылдасып кеңесуіңіз керек